Бағанадан бері байқап отырмын. Кешегі эфирде де байқадым. Екеу екі бөлек отыр. Және де бір-бірмен тіптен сөйлеспейді. Ренжулесі екілді. Және мәселелері әлі де шешілмегендей. Ендеше ортамызға келсін, жайғасын, өздерінің әңгімесін айтсын. Ербол Даяна. Ербол. Сәлем, Саша ханым. Сәлем. Емтиханның барлығы бітті, аяқталды. Иә, бүгін соңғы сабағым, бәрін тапсырдым. Құдайға шүкір, енді. Сәтті болды ма? Бәрі сәтті, иә. Жақсы болған екен. Аха. Сөйтіп Даянамен сөйлестіңіздер ме? Жоқ, сөйлескен жоқпыз. Мен қалай кетіп қалдым, таки эфирден тұс келген жоқ. Звандамады да, жазбады да, вообще сөйлескен жоқпыз. Түймедей нәрсені түйедей қылдырып жердіңдер ғой депті. Ербол. Аша ханым, негізі қазір көңіл күйім бір жағынан жоқ, бір жағынан ауырып отырмын. Бірақ алдыңғы сөздерден кейін, білмеймін, шаршадым деген сөздерінен кейін мен оған жазатын ойда болған жоқ. Ой болған мен. Қалай шаршамайсың? Аша ханым, Ербол үшін көп заттардан мен бас тарттым. Шын менде, я ананы істеме, ананы істеме, хорошо. Қысқа кимезет. Қысқа кимеймін. Кеше де мен костюммен болдым. До этого то қысқа кимеймін деген тұр. Қысқа емес, қашы ханым. Қысқа емес. Қысқа кимеймін. Ұзын екен, ұзын екен. Оның бәрін істедім. Хорошо. Дальше. Кеше маған айтады да, сен бүйтесің, сөйтесің, анаған қарайсың. Кеше жансая шықты. Шыққан кезде мен көрдім ғой, сен оған қалай қарадың. Өліп тұрып қарадың. Реально сен оған өліп тұрып қарадың. Или саған сондай ауыздарынан құм құйып, өтірік күлетін швабралар ұнай ма? Мен біріншіден мына жақта ешкімге қараған жоқпын. Аша ханым, өзіңіз көріп отырдыңыз, мен жерге қарап отырдым. Соған сіз де қарадыңыз да, маған қарай күлдіңіз, жерге қарап отырдым деген секілді. Мен бұл жақта қараған жоқпын. Мен саған қарамадым, сен өзің... Кімді алдап жатырсың, Ербол? Білмеймін, ойдан шығарып алғандай ғой. Мен барлықтарыңа бірдей қарай отырдым ғой, мен бәрін қарап отырдым. Еще мен специально саған қарадым. Сен до этого тоже гримеркада жүреді жансая. А, сен қандай тамақ алдың? А, сен бүйттің ба? Мен саған специально қарадым дегенде, сен жоғарыда отырдың, ол астында отыр. Қалай көріп отырдың? Мен жоғарыда отырдым, ол астында отыр. Енді басы көрініп тұр ғой, шахан. Мүмкін басы былай, көзі былай шығар. Жансая ары қатарда отырды. Жоқ, ол бүйтіп қарады. Кетіп бара жатқан кезде басын бүйтіп бұрды. Жоқ, гримеркада тоже. Мен жанармен отырамын ғой всегда. Тамақ алып жатқан кезде жансая оған, қандай тамақ ішесің? Бірнәрсе, бірнәрсе деп қырындап қарап. Жансая? Иә. Өзі жоқтың көзі жоқ енді. Студиямызға келмепті бүгін. Бір шұғыл шаруаларменен. Бірінші. Келесі бағдарламаларда келген кезде өзіне де сұраймыз. Алдыңғы жолы тағы да. Кеше инстаграмда біреумен пранк тима, я, пранкқа түскен бір қыз үміткер болып келген осы жерге, кажется. Бетіне сүйгізді. Бәрі маған жазады, бұл Ербол ғой, Ербол ғой, Ербол ғой. Әдейі специально келісіп алған. Еще именно обложкаға Ерболмен түскен видеоны қойды. Өзің қарсы болдың вайндарға, анамналарға, еще өзің түсіп жатсың. Аша ханым, мынандай болды. Маған Даяна қалай көрініп тұр білесің бе? Алдыңғы жолы Ербол Аруфтан қызғанын айтып еді. Енді сен Ерболдан бір кішігірім болмайтын бір әңгімелерді айтып, сен қызғанып отырсың. Қызғаныш емес, просто Аша ханым, мен жай қараған адамға жай қарадым, соған маған сөйлеп жатыр. А өзі сенің қылығың мынау. Менікін шығармай ма? Ал өзі мойнын сындырып тұрып қарады дейсің. Иә. Yeah. Мен байқадым. Біріншіден, мен жансаямен толық таныс емеспін. Бай түрін бай бай танимын. Кім? Жансаяның. Сөйлеспеймін. Жарайды, жансаядан бұрын сіздер Аруфтың мәселесін, әңгімесін шештіңіздер ме? Аруф, микрофонды қолыңа алсаң. Бағдарламадан кейін Ербол екеуің сөйлесеміз деп жатқандай болдыңдар. Болды ма әңгіме? Әңгіме болғаны жоқ. Енді мен Ерболға қазір айтып кетемін. Ербол, сен мені ренжіме. Мен жаны қатысушы болып келдім. Мен ондай адам емеспін, чтобы ваши отношения рушить или влезать в ваши отношения. Сонда еще менен ренжіме. Жарайды. Араларыңа түскім келмеді деді. Иә, жарайды. Енді Аруф, түсінген болсаң, енді араласпай қой. Мына жақта тікелей Даянаға айтқым келіп тұрды. Менен алдын жігіті болмады ғой.
жігіті болмағандықта менің тікелей пікірім және ойым ол андай свобода свободаға үйреніп қалған да өзі біледі ар жаққа барғысы келсе ар жаққа барады иә бостандыққа үйреніп қалған өзінің құрбыларына барғысы келсе кетіп қалады айтпайды ол мен оған звондап сұраймын содан кейін ол жинала береді шынымен сұранбай кетіп қала берсе өзі білетін кезде уақытында өзі шығып кетеді кешке шығып кетеді білмеймін қай жаққа баратын бірақ енді өзің түсініп отырсың ғой оны бәлкім расыменен ер азаматпен жұп болмағаннан болар деген сияқты білмейтін болар өзің түсіндіріп айтсаң ұмытып қалып жатса онда жазып жібер тіпті хат қылып осындай жасау керек былай бүйту керек хабарласу керек айту керек деген сияқты иә айша ханым мен всегда айтамын да всегда айтамын айтып кет алдыңғы жұптар болды ғой тура сол секілді мен бұған үйретемін үйретемін менде болған нәрсе болсын мынандай қателер болатын болсын айтамын иә өзіме қарай ыңғайластырып жатырсың ыңғайластырамын всегда айтамын бүйтпе сөйтпе а оның бәрі дайынаға ұнамайды неге білмеймін бұл босандыққа үйреніп қалған болады ғой жігіттер наоборот қыздарға тартылып тұрады қыздарға ой осы қызым менімен жүрсе екен деп ал даяна бұл жақта асығып тұрады меніңше қашып тұрады иә ой мен жұмыстар аяққа мына жаққа деп екеуміз давай бір километрдай давай жаяу жүріп келейік сөйлесіп әңгімелесіп таза ауада деген секілді айтамын жоқ таксиға тез ұстап ұстайды ұстайды кетеді болды сонымен кешкісін көрсем негізі жақсы көретін адам ешқандай бір жаман қылығын байқамайды өзінің сүйіктісінің иә айша ханым мен даяна сенің сезімің суып қалды ма ерболға ерболдың әңгімесіне үңілсем солай сияқты жоқ айша ханым олай емес просто қазір скоро жаңа жыл съемкалар басталып жатыр білесіз өздеріңіз иә ерболды білген что мен шоу бизнесте істеп жүрмін өзім 15 жасымнан жұмыс істеп жатырмын иә привыкла жұмыс істеуге жүгіріп жүруге жай ғана жүре алмаймын просто так бұл соған қызғанады бұл соған сөйлейді әңгіме айтады и это уже немного мен сенің жұмысыңа бір сөз айтқан жоқпын сен қазір айтып тұрсың ғой сен таксимен кетіп қаласың бүйтесің жоқ сенде ол айтады кеттім деп айтады кеткеннен кейін менде жарайды деймін да бір жерде отырамын достарыммен отырамын да и звондаймын бұл мәселе шешілмей ме жалпы бұл екі жастың арасында тіпті бір біріне сезім жоқ сияқты көрініп отыр маған ербол сезім бар ма жоқ па айша ханым менде сезім бар шынайы бәрі сол үшін қызғанып жатырмын даяна сезім бар иә бірақ осындай қылықтармен это отталкивает немного қалай қаттырақ айтсаң сезімім бар иә бірақ осындай қылықтармен кішкене итеріп жатсың өзіңді сен де тура сондай қылықтармен мені итеріп жатсың білесің ба сен кеше айша ханым кеше мен осы жерде отырып бәрі қараған жерге қарап аруфқа иә сөйтіп отырған үшін әңгіме айтты өзі видеода қызбен қыздың бетін сүйгіздірді если бы аруф менің бетінен сүйгенде вообще мені мына жаққа өлтіріп асылдырып наверное убил меня короче как я поняла дұрыс па аруф бетінен сүйгізіп еще оны обложкаға ты мог бы написать и удалить вообще салма деп сен ол қызды тем более танисың или одесситен саған пиар жетпей жатыр ма біріншіден мен әңгіме кішігірім видео жайлы вайн иә иә өзіңіз айтқан сөзіңіз бар еді мадонна түсті вайнға анау мынау айша ханым қазір мына жақта ешкім түсінбей жатыр кеше маған өзі де жіберді мынау не деді да инстаграмға жіберіп қойды өзі мен жазған да жоқпын қашан болған оқиға ол қазір айтамын біз қалай ұрысып қалдық содан кейін мен шықтым да досыммен кеттім арбатша қарай кеттік та сөйтіп келе жатқан кезде по пути айтты давай метроға барайық метроға көп болды ғой деді да сөйтіп жарайды деп метроға кірдік метроға кірген кезде бүйтіп отырдым өз өзіммен жанымда досым өзінің таныс қызын көріп қойды содан кейін екінші вагонға кетті мен ішінде сол жақта бірінші вагонда қалып қалдым да телефон ұстап отқан едім мына жақтан келді да бетімнен сүйіп кетіп қалды мен былай қарадым да оны танып қалдым да бірақ эмоция болған жоқ та потом жындысың ба сен дедім ал ол жақта уже кесіп қойған екен уже кесіп алып өзінің вайнына салып жіберіпті да ол кетіп қалғаннан кейін мен артынан бардым сол қыздың
сен басын жасайма, мынаның бәрін өшір, бір түрлі болады. Менің де өміріме, сенің де өміріңе бір түрлі болады. Деп айттым. Ол сасқалақтап қалды, а, жарайды, жарайды, жарайды деді, кетіп қалды ол. Кетіп қалғаннан кейін біз досымыз салдым ба, артқа қарай шығып кеттік сол, как раз, сол станцияға келгеннен кейін біз шығып кеттік. Бұл видеоны Даяна қазір ойлап отыр, әдейі түсірілген деп. Мен ол жақта әдейі ештеңе болған жоқ, бұл шындығым өзім біріншіден. Егер солай деп ойлайтын болсаң, видео салынбады. Екіншіден мен жансаяға қараған жоқпын. Жарайды, Аруф, сен не дейсің? Енді менің сұрағым бар, Даяна. Қаршы, мен жаман болайын. Даяна, сені көріп жүрмін. Көп қызғанасың вроде Ерболына. Ербол сені қызғанады, сен оны қызғанасың. Мне кажется, как будто бы недоверие бар у вас, да. Сенімсіздік. Да, вы готовы продолжать такие отношения? Білмейм. Сенімсіздік неге бар олесім ба? Мен бағанын бері айтып жатырмын ғой. Босандық үйреніп қалған, свобода үйреніп қалған. Содан кейін ол свободада жүргісі келеді сегді. Мен оған тыйған нәрселерімен көш-көш сетті. Потом мен түсіндірем, соңына дейін түсіндірем. Біздің ертеңгі өміріміз үшін бұл бәрі қажет деп. Мен керек емес нәрселерді істемей ақ қой деп айтып түсіндірем, содан кейін деп өзіне келеді да. Кешеде мен ақырын түсіндіріп бастадым, өзі ары қарай отқа май құйып отты. Содан кейін мен де ары қарай ашылым тиіп кетті. Сен де мына жақтан ол ғашық шығар маған деген екен, ол да менің жүрегіме кәдімгідей тиді. Ербол, айта салайын, ашығыным. Дәрін. Осы жерде неге сенімсіздік? Өйткені Даяның басында маған айтқан сөзі қалып қойды. Ертең сен менімен жүргенде басқа қызға қарайсың ба деп. Ал Ербол осы жер не істеп жүр? Ол жансайға қарап жүр. Конечно, Даяның ішінде сенімсіздік болып кетеді. Өйткені оның алдында ол Мадонамен тез жүріп кетті, сосын Даянаға қарады. Сосын Даянамен ұрсып қалғаннан кейін анау қызбен видеоға түсірілді. Қалай осы Даянда сенімдік болады Ерболға? Дарина, осы жерде. Менің ойымша, ол жігітке байланысты. Жігіт жақсы қызға қарап, жақсы барлығын істесе, Даяның басында осындай мысль болмайды мен оның. Дарина, ол тұрдасы қаза, Ербол, ол әдеге түскен жоқ, ол әдеге сценарий емес, пранк. Ол отырды, келіп түсіді. Сен қайдан білесің оны, может, өтірік соғып отыр. Соғып отқан жоқ, маған себеп келіп айтты, осындай болды, отқанем келіп түсіп кетті деді. Екіншіден жансаяға мен қараған көрген жоқ, ол танымайды да жансаяны. Сен ол да олай көрдің бір? Даяның басынан алды ма осы? Даяна, білмеймін сен қазір өтірі айтып атысыма, түсінмеймін да, мен оны көрген жоқтың. Жансая қарайды, білет айтып көрген жоқтың. Дарина, Дарина, мен саған бағанаға бірінші айтқан сөзіңе айтып кетейін, Мадонаға не үшін ол мен ары қарай жүре бермедім. Потому что менде оған тек қана симпатия болды, тек қана ұнады мағаншы. Ал одан кейін сөйлесе-сөйлесе келіп, маған Даяны жақсы көріп қалдым, байымайыз? Сен айтып... Симпатия мен жақсы көру деген екі түрлі нәрсе. Және сол нәрсе қайталамас үшін, может быть, маған симпатия ғана шығар деп ойладым. Сол үшін, Огузға... Аруф. Аруфға қараған кезде менде сразу ойладым. Жоқ, сен осы жері айтып тұрсын, Даянда опыт жоқ, ол үйренді, опыт жоқ. Сенде қарағанда ол опыт, конечно, жоқ. Сен қанша қызбен жүрдің? Қаяқта опыт айтыпсың сен? Қандай опыт айтыпсың? Сен айтып тұр, Даяның алдында жігітпен жүрген жоқ, мүмкін білмейді қалай өзіңді ұстауды. Яғни сен оны үйретші, сенде опыт көп қой? Сен үйретпейсің ме, сенде вообще көп қой опытың? А мен сені менің опытына тиіспей ұқтым ба? Тиіспей ақ қой оғанды. Мен наоборот Даяның қолдап тұрмын сені емес. Жоқ, тұра тұр, айта сал. Дарина, Даянанікі дұрыс деп ойлайсың ғой, мұнда ешқандай сенімсіздік көріп тұрған жоқ мен махаббаттардың арасында. Кішкене ғана түсініспеушілік болып еді, Даяна келді да, мен алдыңғы жолы, Даяна, өзің білесің, мен сені жақтағанмын, Ерболға келіп кемшіліктерін іздеп жатыр. Дұрыс деп ойлайсың ба сол? Егер араларында махаббат болса, Даяна, сен Ерболға деген махаббатың болса, қазір сен ешқандай кемшіліктерді іздемей татуласуға тырысатын едің. Өзіңді сондай красотка деп сезініп отырсың ба? Айтып кетсем ол ма, Ашаханым, кешіріңіз? Ол ешқашан айтқан жоқ, бір қатты бір еркелік болып тұрған сияқты мұнда. Причем тұп, в смысле, өзінің красотка деп санағатсың? Причем тұп, жоқ, шынмен ғой, сен отырсың енді, енді мұна жақта Ерболдың бір кемшілігін көріп қойдың да? Причем тұп, красоткасың ба? Ерболға кемшілік іздеп атсың сен. Осы жерде жай ғана видео болды. Біз бәріміз қараймыз. Жай ғана қатшы болып келді. Дарина, рахмет, қолдағаннан тоқташ. Сейчас на личность просто переход. Причем тут это өзің красотка санап тұрсың ба? Келдің да, анау андай болды, мұнандай түсірді деп. Алина, сен ізде артық салық болған да?
Ол кінәлі емес ұқтым ба? Мен артық салмақ туралы іштеңге айтып жатқан жоқпын мұнда. Мен артық салмақ меня Келдің да тұрып, сен махаббатың бар ма Ерболға? Сен татуласың, бар, келеді ма? Даяна, жанарсыста Даяна. Мен төбелесі ойымда жоқ. Төбелесі ойымда жоқ. Ренжімесін. Орныңа жайғасыңды. Даяна, ренжімесін, мен қорқаным емес, мен төбелесі ойымда жоқ. Даяна, отыр орныңа. Причем тут вообще кроссовка или нет? Кель, кель, кель. Мен қорқып тұрған, қорқып тұрған. Дура, блядь. Тұрған, штеген жоқ, мен себе төбелесі ойында жоқ. Даяна, қорқып. Ашан. Осы ма көрсеткен үлгілерің? Даяна. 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 Мен өзім барып атқан жоқпын. Өзі келе жатыр төбелесуге. Келсін. Ты провоцируешь, ты провоцируешь. Провокацияға ұшырамасын. Ты провоцируешь. Провокацияға ұшырамасын. Ты провоцируешь, поняла? Дарина, Валина, болды. Шыдамы таусылды, Даяна отыр. Сенген қойым сен болсаң, қалай айтатын еді? Кесегенді ұрайын дейді. Ал, не мынау? Бағдарламаны балабақшаға айналдырып отырсың, Даяна. Қатысушылар, ылғи да айтам, өздеріңізде айтасыздар, бұл махаббат алаңы, бұл сезімге толы бағдарлама, бұл негізі нәзік бағдарлама. Бір-бірлеріңізді төмпештеу емес, бір-бірлеріңізді соғу, бір-бірлеріңіздің шаштарыңызды жуу, құлақтарды үзу емес. Не себепті туфтыңды шештің, Даяна? Үйреніп қалған ғой. Үйреніп қалған ғой. Алина. Даяна, саған сұрақ, не қылық? Ашахан, кешіріңіз. Рақшыдам кешіріп. Кешірмеймін, Даяна. Мен саған расымен айтып отырмын. Бір айтқан сөзім жетпеді ме? Ақылмен жауап беруге болмай ма? Төбелеспен емес? Ақылың жетпей ме? Көрген тәрбиең осы ма? Сен менің көмекшім болған екен деп, жобада мәңгі отырам деп ойлама, Даяна? Бұл жерде барлығына бірдей заң тәртіп. Сен расымен мені ұятқа қалдырып отырсың. Менің сіңілім дей бергенменен жұлдыз болып баратсың. Ашық ханым, мен бір сұрақ қойым келе отыр, екеуіне де. Қандай сұрақ? Екеуінде араларында сезім бар деп айттыңыздар. Махаббат бар ма екеуінің араларында? Бір-бірінің махаббат деген основасы мына доверие. Екеулерінің доверие жоқ, мен өзім 5-ші күн келіп атым бүгін. Бірақ екеуін бір-бірінді қатты қызғанасыңдар. Қызғаныш ол біріншіден қорқыныш, ол басқа біреу кетіп қала ма деп. Айсыз сен адамды шын жақсы көрсең, сен ол адамға сенесің, что кетпейтін. Соған жауап бере аласыздар ма? Шахап. Жоқ, қара. Қызғанат ол нормальный. Самое главное дошла до больное. До больной момент, да? Мен бір жағы түсінемін, Ербол. Бір жағы түсінемін. Даяна, мен саған тегіре сұрақ, иә? Сен айтасыз, жұмыс. Запомни это, мужчина тоже любит внимание. Да бес минутам, жаным не істеп жатсың, тамақ жейді ма, бәрі жақсы ма. 5 минут можно уделить внимание. Жаным мен қазір үйге барып жатырым. Жаным мен жаз оқыдым, например. Просто 5 минут внимание. Мы мужчины тоже любим внимание, если что. Жанар. Сен ойлайсыңдар ма, Даяна сондай жаман деп. Қасында жүрген мен білем.
қасында жүрген мен білем, қалай оған жанашытын, қалай оның хал жағдайын сұрайтын. Ербол, сен неге өзін заңдаман, сен осыншама күн күтті ғой? Сен күнәлісің ғой мына жерде. Довели до этого. Этого хотели, чтобы Ашахан Даяна ғарсқан. Вы этого добили, довели прям до этого бар ғой? Қуасындар ма? Әр адам өзіне жауап беру керек, Жанар. Жанар, Ашахан бола ма? Ербол. Жанар, шаршадым деген сөз менің аузымнан шыққан жоқ. Біріншіден. Тағы не деп айтадым? Неге звандамадым, звандамадым деп. Өзі кетіп қалды, мен сен деген жоқым. Шаршадым, шаршадым деп. Мен де еркек мына жақта. Мынау біздің екеуміздің бірінші ұрысымыз мынандай, серьезно іші. И то ол, былай қарасаң, бірінші ұрыс проверка секілді болады. Бірақ мен проверка болған жоқ мына жерде. Ербол, екеуім араларына мен кішкентайын араласқан жоқпын. Рахмет, қара, кішкентай нәрсе басталды шынымен. Кішкентай нәрсе басталды, қандай нәрсеге жетті көріңдер ма? Қандай нәрсеге жетті? Мен де мына жақта қарап, бағана қылықтарыңа біртүрлі отырмын. Ұнамай отырмын шынымен. Қызға жарасымды нәрсе емес ол. Сен баламен жылап қалғанда үйде тұрса кетесің ба не осылай? Жоқ, тоқтай тұршы. До конца айтайын. Мына жақта екеуміз кішкентай нәрсеге ұрысып қалып едік. Мына жақта ойларды көрдің ба қандай? Сеттен саған қандай ойлар келетін? Сен бәрін досым, бәрін жалғызым, менің жақыным деп каждыйын айтасың шынымен. Сен шынымен андай несің? Мейірімдісің әр адамға. Тез бауыр басып қаласың. Сен көрдің ба қазір қанша адам саған қандай сөздерді айтқанын? Біреуі досым деп айтты, а біреуі іші күйіп айтты. Бірақ кім қандай бауыр басып қалған мейірімді жан сонда өзінің мейірімділігін солай көрсете ме? Туфлиін шешіп жүгіріп барып бет жылысады ма? Не істейді Ербол? Жоқ, мен сен өзің енді қорғаған түрің ғой енді өзің. Болмай қалды бірақ. Көріп отырмыз ғой қалай болғанын. Аша ханым қорғаған түрі дегенде мен маған көрінген нәрсені айтып жатырмын мына жақта. Даяна, жалпы сенен сұрайын иә, шынайы. Сен тұрмысқа шығуға дайынсың ба? Иә. Дайынмын. Сен мені сыйлайсың ба? Аша ханым. Иә. Сен мына отырған қатысушыларды сыйлайсың ба? Иә. Өзіңнің ата-анаңды сыйлайсың ба? Иә. Мен оның барлығын жоққа шығарам. Себебі айтып отырған сөзіңнің барлығы өтірік. Мен саған жобаға келіп төбелес дедім ба не? Ерболдың ата-анасы қарап отырған шығар бәлкім қазір. Өзіңнің ата-анаң қарап отыр. Жақсы тәрбие көрсетіп отырсың қазір. Нағыз мәселе ертең болады осы жағдайдан кейін. Рамазан. Даяна, сен жаңа айтып отырсың ғой. Басқа сенен күтпедім деп. Дұшпан күлетіп айтады, дос жылатып айтады. Негізі сенің сол қарағаннан, мысалы, қазір кішкентай нәрседен, мысалы, қанша нәрсе шығып кетті тұрдан жерде ше. Екеуінің махаббаттарың мына жерде айтады, сенбеймін деп. Қарамаңдар оларға. Сендердің махаббаттарың көріп жүр қой. Бір-бірің жақсы көресіңдер. Уже слишком мелочь болып кетті. Осындай ару сияқты жаңағы вайынға түскен адамдар сияқты мән бермеңдерші сендерге өтініш. Серьезно айтамын. Олар сендердің тырнақтарыңа тұрмайды. Махаббаттар бір-бірлерің жақсы көресіңдер. Осы жерден доғарып, бір-бірінен кешірім сұрап, енді осында қайталанбасын сендерге өтініш. Досым ретінде айтып тұрмын. Осы мәселені ұшықтырған алдында бұл жұптың арасындағы пайда болған мәселеге отқа кәдімгідей май құйған өзің емес пе едің? Жоқ, мен айтып отырмын сол үшін. Дұшпан. Мен көрдім, Аруфқа қарағансың деп. Мен айттым, бетіне айттым. От салу емес, ол айту. Әрине, әр жігітке ол ауыр тиеді. Солай қарама деп мен жай ғана досым ретінде айттым. Олай. Қазір мында Рамазан неғып екі жүзді болып отырсың еді. Бағана сен жалғасқа айтқан сөзің бәлкім өзіңе тиесілі шығар деп ойлап қалдым. Аша ханым, шынай айтып отырмын да. Сол кезде мен действительно менің көзімше солай көрінді. Ол мысалы видеоға қараған кезде солай, мүмкін маған солай көрінді. Кешірім сұраймын. Мен ондай екі жүз емес, мен нақты айтып отырмын. Бірақ қазір нақты айтам, шақап сөйлемеші өтініш. Нақты айтам, осындай адамдарға мән бермеңдер. Рамазан. Өзің ұшықтырып алдың, содан кейін екі жұп бір-біріне ренжісті, ұрыс керіс болып кетіп еді. Жоқ, ешкімге назар аудармаңдар, бәрі жақсы болады, бәрі күшті болады деген дегенге келтіріп отырсың, жақсы көріну үшін. Жақсы көріну үшін емес, мен айттым, иә, қарады,
Дәжеде видео көрді, айттым. Таяна, менің көзімше сөйлеп, сене минус кетті. Енді, сен айтып отырсың, жансая қарады деп. Білесің бе, мәселе қай жақтан шықты? Қарады деген сөзден шықты. Егер сен соны айтпағанда, дәл осы жағда ешқайсысы болмас еді. Мүмкін. Шаршадым деген сөз айтылмас еді. Онда шаршасаң, онда мен сені ұстамайын кете ғой деген сөз айтылмас еді. Одан кейін, Алина, сен не өзіңді сұлу санайсың ба деген сөз айтылмаушы еді. Және де мына жерде Даяна атып тұрып өздеріңе айтылмас еді. Барлығы менің ойымша әп-әдемі жабыла салатын еді. Екеуінің арасындағы пайда болған мәселе екеуінің арасында қалатын еді. Жоқ, Аша ханым, мен мына жерде көрдім ғой, соны айттым. Даяна, сен қарадың деп. Мен оны бір жаман ниетпен айтқан жоқпын, екеуіңді айыру үшін айтқан жоқпын. Даяна, шын жүректен айтам да саған. Мен қазір сендерге не айтқан жоқпын, бірақ қазір қарап отырсам уже слишком болып кетті да. Слишком болып кетті, артық кетіп қалды. Ербол, каждый сөзге мән бере берме. Рамазан сияқтылар айта беретін болса, онда сендер 10 рет ұрысып, 10 рет төбелесесіңдер. Рамазан айтатын болса, если солай. Жалғас. Аша ханым, бұл жерде ештеңе жоқ, ол жерде жатқан неге де қарайсың, ол кез келген затқа қарайсың. Бұл екеуі бір-бірін қатты жақсы көреді негізі, екеуі жарасымды жұп. Ол не үшін қызғанып отыр, өйткені бір-бірін қатты жақсы көреді бұл екі жұп. Айтады ғой, екі жастың ортасына есі кеткен түседі деп. Дарина, саған айтатынымша, сен Ерболды түзе берме, сен өзің қазақшаңды түзе, мына қысқа кигеніңді түзе деп айтады мен саған. Дарина, мен саған айтатын, осы, кім? Даяна. Даяна, мен саған айтатын, осы Даринаға қарамақ қойшы, осын қасында жүрмақ қойшы, сен құртатын осы Даяна, Дарина негізші. Сен бақтың табуға келдің ғой, сен дос табуға келген жоқсың ғой бұл жерге. Сен Ерболдың қолынан қатты ұстады, бол жібермесе до конца. Сен осы бағдарламаға қанша күн бойы кетірсің. Мен Даяны бірінші күннен бастап білем, жақсы араласамыз. Тұра тұр, айта салайын. Мүткер маған келгенде саған сұрақ қойды. Сен қарсысың ба, Дарина қысқа көйлек киеді? Жоқ, қарсы емеспін. Дарина татуировка бар. Қарсысың ба? Жоқ, қарсы емеспін. Неге сен осы жерде 200 болып? Жерде оның дымбасы жоқ, Дарина, мен саған айтатын. Айта салайын. Осы жерде неге сен 200 болып отырсың? Мүмкін я қазақшам жаман. Я стараюсь. Басыла ғой және жалғас, сен де бәлкім сөйлемей қоярсың, себебі Даринаның шапалақ кетіп қалуы мүмкін, оны да білетін шығарсың. Бір емес, екі жігітке кеткен себебі. Аша ханым, үшіншісі өзің болып қалма енді. Біз бұл қызды қалай тәртіпке саларымызды білмей жүрміз өзіміз. Егер де тәртіпке салынбай тағы да бір сондай қылығы болса, онда жобадан кетеді, ол біледі оны. Аша ханым, кешіріңізші. Мына жерде айтатынды түсінбеймін ше. Бұрыннан келіп, сендер мына жерге дос іздеп келдіңдер ме? Түсінбеймін ше, Аша ханым ше. Бұрыннан келе жатты, қазір келді. Бұл жерде оның не қатысы бар? Біз мына жер орындыққа отырдық па? Біз өз жұбымызды, өз үміткерімізді күтіп отырып, біз бір-бірімізбен араласуға, дос іздеуге келген жоқпыз. Мен соны айтамын. А может быть, ты пришел сюда показать себя, чтобы тебя взяли участников? Изначально как ты? Дарина, мне нравится, Дарина, я тебя украду и тому подобное. А потом пришел, ой, это оказалась ошибка. Ты вот двуличный. Ты сказал то, что я мужчина настоящий. Где твой подарок? Ты вчера сказал, я подарок принесу. Екеуіңнің араларыңа бақытжанды кіргізген ғой деймін, бақытжан. Не айтасыз? Мен айтайын деген, мына жерде төр менікі деп қадалып отыра бермен, дос жалғасын айтқанда келсем, екі қос махаббатқа тілейтін бақыт, ары қарай жұп болып қоны қолдаймын болсын. Жақсы. Даяна. Ербол. Не шештіңіздер? Барлықтарыңның пікірлеріңе рахмет біріншіден. А души. Бәріңді құрметтеймін. Аша ханым, дәл сіздің сөзіңізді мен қазір Даянаға қойғым келіп отыр. Шынымен, сен мені ұнатасың ба, сен мені жақсы көресің бе? Менімен соңына дейін барасың ба? Қиыншылық болатын болса соған көз жұмып, бірдеңе кемшіліктер болып жатса оған көз жұмып. Аша ханым, біріншіден сізден кешірім сұраймын. Просто инстаграм желісінде всегда везде түрік келбетіме тиеді да, и бұл маған қалай ауыр тиеді, не жанары біледі, Ербол бәрі біледі. И Алина ханым бүйтіп айтқаны шынымен шыдамды шегі бар, көңіліме қатты тиді. Ербол, Алина бір ақ рет айтты, айтқанның өзінде не бар? Иә, мен өзіме сенімдімін, мен өзімді жақсы көремін десең болды. Ода тұрған не бар? Әр адам өзін сүю керек. Жай ғана әдемі санап отырсың ба деді, онда тұрған не бар? Білмеймін, маған бұл қатты ауыр тиеді, Аша ханым. Маған бұл ауыр тиеді. Именно всегда осы тақырып маған ауыр тиеді. Не тақырып?
сырт келбетіңе байланысты тақырып па? Иә, иә. Демек, өзіңе сенімсізсің. Иә. Ол да бар. Жоқ, Аша ханым. Сырт келбетіңе не болыпты? Ербол? Білмеймін, мен екеуміз сөйлесіп басқаннан бастап, маған айта беретін. Мен келбетіме тиіспеші, келбетіме тиіспеші деп айта беретін. Бірінші танысқан кезде. Мен олай сұрамадым да өтіп, айтқан да жоқ, мен ештеңе көріп тұрған жоқпын келбетінде. Бәрі күшті, жақсы. Мен бірінші келбетке қарамаймын біріншіден. Келбет жақсы адамдардың іші күйік болуы мүмкін. Іші бүтін, сырты бүтін, іші түтін деген секілді. Кейбіреулерінікі. Мен келбетке қарамаймын. Және бұны түсініп алдым. Келбетке қарамаймын деген соңында қалай? Даян әдемі емес пе? Жоқ, әдемі ғой енді. Келбет дегеннен кейін мен оған айтып жатамын да, сенде келбет жаман емес деп всегда поддержка жасаймын. Жаман емес деген қалай түсіну керек? Поддержка деп тұрсың ғой сен. Қалай айтсам екен, әдемі маған ұнайды, Аша ханым. Екеуің ойларыңды жинақтап алыңдаршы, қатысушылар. Жалғас. Айтады ғой, кімде кімнің мінезі өзгермесе, менің алдыма алып кел деп тұр, абай атамыз, өзім тілін кесіп аламын деп. Жалпы екеуің біреу мінезін өзгерту керек. Аша ханым, асырыңыз, көңіл күйіңізді түсірмеңіз. Мен бұл жолы алдыңғы бағдарламада Дарина айтқан еді, донерге апармадың, типа саусағымды сорып қалдым деп, сол саусағымды сормау үшін мен бүгін сыйлық алып келгенім, донер алып келгенім мен. Дарина, донер. Ештен кеш жақсы дейді. Негізі алдағы уақытта көптеген сыйлықтары болады. Түсіндім, донер. Жалғас, үлкен рахмет. Мүмкін бөлесіп жейік. Өйткені сен айтып тұрсың ғой, менің ақшам сондай. Папам ана жерде жұмыс істейді. Мен сондаймын. Бірақ та на деле ноль. Может быть, донер тоже поделимся? Может, на последние деньги взял? Аша ханым, ол енді Құдайға шүкір, егер мен бар екенмін деп, мен оны ел жұртқа шаша бермеймін. Мен одан кейін саған көңілім болған жоқ. Мен содан кейін барған жоқпын месе мен. Бірақ алдағы уақытта сыйлықтарым көп болды, Аша ханым. Аха, ас болсын, Дарина. Аша ханым, кешіріңіз. Даже аяқ киімді киген жоқпын, бірақ та. А, Жалғас. Бөлісіп жейік. Хотя я говорила, что южане мне не нужны, но с тобой все равно поем. Давай. Жақсы. Арай, не дейсіз? Айта қойыңыз. Что-то сам не кушаешь, может, что-то подсыпал? Негізі, мына жерде барлығы араларына түсіп жатыр да. Біресе Даянаны мақтайды, біресе жамандайды, кім не айтарын білмей отыр. Одан да осы екі жұптың қосылуына бір себепкер болайық та, барлығымыз қосылып бір-бірімен бақытты болсын. Менің ойым осы. Жақсы. Себепкер демекші, Ербол Даяна. Аса қатты созудың қажеті жоқ, менің ойымша бұл тақырыпты. Шешімдеріңізді айтсаңыздар енді, ойларыңызды жинақтап болған шығарсыздар. Иә, Аша ханым, бағана айттым ғой, бір келбетке қараудың ешқандай маңызы жоқ. Мен үшін Даяна, мен үшін әдемі. Біріншіден. Екіншіден, кез келген мынандай кішкентай ұрыс үшін жұп бұзылып мынандай болғанын қаламаймын. Ал үшіншіден, Даяна, тағы айтамын, әркімнің сөзін тыңдай бермей, өзіңе берік бол. Мен не болса да, мен сені шынымен жақсы көремін. Егер менен қателік кеткен болса, кешірім сұраймын. Даяна. Аша хан, мен де сені өте қатты жақсы көремін, Ербол. Я надеюсь, что мы больше так не будем ссориться и вправду басқа адамдардың сөздеріне мән бермейміз. Қарып қалар қазымез бұл әсіміз. Болсын мейлі ғарышта, есебі жоқ алыста. Іздеп оны табамын, ән саламын. Жаным, жаным, алыстағы арманым, арманым,
тұр сені таңдадым. Мүмкін ол қыз осында тұрған шығар қасымда. Болмасын тек бос елес бұл ісімі. Ғашық қылдың өзіңе, көрмеші тек көзіме. Шаттан айық күлейік, бір жүрейік. Жаным, жаным, алыстағы арманым, арманым. Әнім, әнім, өзімде арнадым. О, жаздым, жаным, таңға жайып таңдарым ардағы. Жаным, жаным, бір сені таңдадым. Жаным. Сіңген бойынша жұп сезімдерім жалғастыратын сияқты. Жақсы.